рахмет. Мен енді осы негізі мына зиялы қауым көп нәрсені біледі, сондықтан мен мына студенттерге әскерге арнағым келеді. Негізі кеңес кезеңінде сондай бір үлкен біз ұмытып қалған көп нәрселер бар. Соның біреуі мысалы ауыл шаруашылығының төменгі түсуі қазір. Сол кезде біз көзіміз көрмедік, осы кісілердің көбі ауыл шаруашылығын істеген әрбір маман жан жақты болады. Олар жаңағы әнді де күйді де қай жағын болса да білетін зиялы деген сонда ауыл зиялысы деген атаққа ие. Қазір енді мен өзім ойлаймын, осы мына әзір мына студенттердің мына жалпы оқып жатқан нәрселеріне қарап мен ойлаймын, мына жастардың талпынуы ауыл шаруашылығына бұл да бір үлкен шаруа деп есептеймін. Мен осы институттың ішінде бірнеше іс шараларға қатыстым. Сонда байқағаным руханиятқа көп көңіл бөліп жатқанын өзім растаймын. Ал енді мен жаңа бірер сөз айтып кетейін сіздердің көп жаңа уақыттарыңызды алмай. Жалпы президенттің жаңағы болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген мақаласында ұлттық жад, ұлттық код деген сөздер бар. Енді шын мәнінде ол не дегенде, өздеріңіз білесіздер, біздің қазақ кейінгі 3-4 ғасырда көшпелі өмір кешті. Оның артында бүкіл тарихы, бүкіл ділі, тілі, басқа да руханияты ауыз жатады. Сондықтан кейбір білместік адамдар, зерттеушілер, значит, бұларда тарих болмаған деген әңгіме айтудың үстінде айтып та жатыр. Сондықтан бізде мен соның бір парасы ғана қолжазбалар туралы айтайын. Қазір біздің бүкіл тарихымызды, ділімізді, бүкіл руханиятымызды алып кеткен нәрселердің бәрі қолжазбаға түсті. Бұл Қазақстанда екі ақ жерде бар. Ол біздің ұлттық академияның ішінде кітапханада, сосын біздің институтта. Міне біздің бүкіл тарихымыз, тіліміз осыған осылар сақтап қалған. Енді Олжас Сүлейменовтің түркология жөніндегі еңбектерін көп адам біледі. Ол негізі түркі тарихына, түркінің тіліне өте мән берген. Ал енді біздің қазақ қолжазбалары өзі көбіміз қазақ халқының енжарлығына байланысты біздің қолжазба мұраларымыздың өзі бір мыңнан біргені хатқа түскен. Сол біз әлі сақтап отырмыз. Ал сол қолжазбалар кімдікі дегенде, мысалы ең бірінші ол әлбетте қазақтікі, бүгінгі бар ол түркі халықтар. Мәселен іргесі бөлінбеген түркі халықтар бар. Мысалы айтады жаңағы ноғайлар, қарақалпақтар, әйтпесе башқұрттар. Осы халықтардың бәрі негізін түбі бір әдебиеті де бір. Сонда жаңағы біздің қолжазба мұраларды зерттеу арқылы біз жаңа халықтардың тарихын зерттейміз. Сондықтан бұл бір үлкен мәселе. Екінші бір үлкен мәселе осы нәрселердің жарыққа шығуы. Мысалы қазір біз көп дүниені шетелге шығара алмаймыз. Көп қазақ халқы туралы көп мәлімет жоқ. Көп нәрсені олар біле бермейді. Ол мысалы сіздерде оны көздеріңіз жеткен шығар. Бірақ ол неге? Себебі біздің руханияттың көбі қолжазба күйінде жатыр. Осыдан біз бірер жыл бұрын Бабалар сөзі деген 100 том кітап шығардық. Оны біз 10 жыл біздің ғалымдар соған тер төгіп сол кітап шығарды. Сол кітап шықты. Бірақ өкінішке орай әлі күнге дейін соны зерттеу мәселесі. Сонда бір Бабалар сөзіне ішіне кірген шығармалардың ішінде қазақ халқының тарихын зерттеуге болар еді. Қазақ халқының ділін, жалпы ділін зерттеуге болар еді, соның ішінде тарихын да. Өкінішке орай біздің бұл мәселелерге әлі сол кітапты игеру, ғылыми негізде игеру мәселелері өте тапшы. Ал екінші үлкен мәселе осы қолжазба мұраларда не бар деген сөз бар. Мен сіздерге бір ұшақ сөз айтайын. Бірінші, қолжазба мұра деген не? Қолжазба мұра деген біздің жаңа ата бабаларымыз жаңа айтып кетті. Бұлар бір екі түрге бөлінеді. Мысалы фольклор деп қоямыз. Фольклор дегеніміз автор айтылып айтылып ұмытылып кеткен нәрсе. Бұл халықтық дейміз. Сондықтан бұны фольклор дейміз. Екінші бір үлкен нәрсе бар, әлі зерттелмеген. Ол халық ақындарының шығармашылығы. Мысалы жыраулар, мысалы мына жаңа Олжас Сүлейменовтің шығармашылығында осы жырауларға байланысты көптеген зерттеулер бар. Осы жыраулардың кезінде 5-ші ғасыр жылдарына кірді, бірақ негізі әлі шықпай жатыр. Ақындар бар,
Бұл ауыз әдебиет авторма. Жаңа айтыста. Бұдан кейінгі бір үлкен нәрсе бұл Олжас Сүлейменовтың шығармашылығында көрсетіледі. Бұл шежіре. Мен осы шежіреге байланысты айтып кетейін. Олжас Сүлейменов өзінің бір естелігінде жазады. Менің 7-ші атам Олжабай Батыр өліп бара жатқан кезде қасындағы сарбаздарына айтып дейді. Осы менің 7-ші ұрпағымды күтіңдер. Сол ұлы тұлға болады, сол ғалым болады. Ал енді біз шежірені қарап жіберсек, осы 7-ші ұрпақ осы Олжас Сүлейменов. Міне, ол мысалы біздің жаңағы осыны кім көрді, ешкім көрген жоқ, ешкім жазып алған жоқ. Бірақ жазған хатқа түскен. Осындай көп деректер хатқа түскен ауызша жет. Мен жаңа сіздерге, сендерге айтпағым, осындай деректер мысалы біздің тарихымызды анықтайды. Осы мәселелерді әлі енді мен Олжабай Батыр туралы бірер кере сөз айтайын. Осы ұлы мұраларымыздың ішінде тарихи жырлар деген. Ол тарихи жырлар тарихта болған оқиға. Осының біреу Абылайға байланысты көптеген жырлар бар, соның қасында Олжабай Батырға байланысты. Міне біз сол бабалар сөзінің ішіне осы Олжабай Батыр туралы үлкен жырлар кетті. Міне келешекте біздің тарихымызды зерттесе, Олжас ағамыздың түптегін зерттеуіміз керек болатын болса, біз осындай мұраларға көз тігеміз. Сондықтан сендерді осы жерде отырған студенттерді мен тағы да шақырамын. Міне сендер мысалы ауыл шаруашылығының әр түрін мамандығын алайын деп тұрғанына бізді қуантады. Ал енді ертең елге барғанда біздің руханият сіздермен бірге бару керек. Сондықтан мен жаңа айтып отқан сөзім сол туралы. Сондықтан мен сендерді көргенге өте қуаныштымын. Егер жаңағы ұлы мұраларымызды зерттеуге әдебиетшінің тарихшының ғана міндеті емес ол. Ол бәріміздің міндеті. Соның ішінде сіздер. Сондықтан тыңдағандарыңызға рахмет. Сұрақтарыңызға рахмет.